Мен уже баратын жерім, басатын тауым болмады. Сөзін айтсам, аяғым да маза болып кетті, маза болып кетті. Осыдан 2012 жыл, 2024 жыл 12 февральда сегіз фигурант, өңшең бай бақуат мына жерде жабылып, менің автокөлігімді тартып алып кеткен болатын, 2 миллион теңгеге бопсалап. Қай, қашан, қай жылы? 2024 жыл. 24, 12.04. Содан бері әлі тергеу жүріп жатыр. Жаяу жүріп, аяғым маза болып кетті, жаңа баратын жерім жоқ. Сөзін ашығын айтамын мен сізге, телевидениеға барып түсейін десем, 1 миллион теңге сұрайды менен. Мына нәрсені түсіндіріп беріңізші. Ол сегіз адам не үшін тартып алып жүр ол жеке көлігіңізді? Әшейін әшейін келіп тартып алды. Қалай жайдан? Күн көріп отырған соңғы машинам біреуден рассрочкаға алған 4,5 миллионға, 2,5 миллионға әрең дегенде сатып құтылдым сол адамнан, бар емес пе? Ол адам ертең мені сотқа бермесін деп. Аға, сөздің ашығы, өкіметтен адвокат қаншама сұрап жүрмін, бермейді маған адвокат. Енді не істеймін енді? Баратын жерім жоқ, әпке, шын айтамын ше. Мен уже